Барлықтарыңызға сәлем балалар. Міне бүгін біз 14-ші сабағымызға келіп жеттік. 14-ші сабағымызда біз айтқан болатынбыз өткен жолы, иә, жаңа сабақта жаңа тақырыпты бастайтын боламыз. Бүгін сол present simple бірақ to be етістігін өтетін боламыз. Be деген ол етістік. Яғни to be деген бұл етістіктің түбірі, to be деп алдын айтқан болатынбыз, иә. To сөзін қосылып айтатын болсақ, бұл infinitive деп. Яғни жаңағыдай аудара словарьларда осы to етістіктердің барлығы осы to арқылы жазылады. Яғни to be деген етістік, болу деген етістік балалар. Мысалы, болуды біз қай кезде қолданамыз, қараңыздар. Біз егер бір жерде болатын болсақ, иә, осы етістікті қолданамыз. Содан кейін бір кейіпте болатын болсақ, яғни мысалы мен мұғаліммін деп айтатын болсақ, сол мұғалім кейіпінде болатын болсам, немесе сын есім айтылатын болса, мысалы мен жақсымын, мен мейірімдімін, сен мейірімдісің, сен бақыттысың деген сияқты сын есімдерді осылай айтатын болсақ, яғни болу етістігін қолданады екеміз. Болу етістігін балалар біз жалпы осы шақта біз қолданбаймыз. Иә, болып жатырмын деп айтпаймыз ғой, иә. Мысалы, мен студентпін деп айтатын болсаңдар, иә, жалпы қазір сендер, или сендер мысалы, сендер оқушысыңдар қазір, иә. Сендер қазір оқушы болып жатсың деп айтпаймыз ғой біз. Жай ғана сендер оқушысың деп айта саламыз. Мен оқушымын деп айту үшін сендер, мен оқушы болып жатырмын, иә, мен оқушы болып жатырмын деп айтпаймыз. Жай ғана мен оқушымын деп айтамыз, иә. Ал егер өткен шақта біз қолданамыз, иә, мен оқушы болдым, мен студент болдым, мен кішкентай болдым деген сияқты солай өткен шақта айтамыз. Және келер шақта да айтамыз. Мен, мысалы, қазір сендер оқушысыңдар, бітіргеннен кейін сендер студент боласыңдар деп, мысалы, келер шақта біз қолданамыз, иә. Қазір үйдемін, бірақ кешке паркте боламын деп. Көрдіңіздер ма? Қазір деген кезде жалпы осы шақта біз қолданбаймыз, иә, болып жатырмыз деп айтпаймыз да, бірақ кешке болатын болса, келер шақта уже боламын деп уже қолданып жатырмыз. Көрдіңіздер ма? Ал ағылшындарда балалар келер шақта да, өткен шақта да, осы шақта да осы болу деген сөзді қолданады екен. Бірақ оны үш топқа бөліп қолданады. Біз алдында етістік бар кезде екі топқа бөлгенбіз, иә. I, you, we, they қосылған verb, he, she, it қосу verb, қосу s болатын, иә. Осы екі топ бөлік-бөлік қарастырғанбыз, иә. Бірінші топқа болымсыз болған кезде don't болатын, сұраулы болған кезде do болатын. Екінші топта he, she, it болған кезде болымсыз болған кезде doesn't болатын, сұраулы сөйлем болған кезде does боп сұрақ қойылатын боламыз, иә. Осы жолы бізде I деген бөлек шығады. I деген сөз, мен деген сөз, оны біз уже бөлек шығарамыз. I, яғни I-ға am деген сөз қосылады екен. I am, яғни осы шақта мен бір кейіптемін, немесе мен бір жердемін деп айту үшін осыны I am деп айтады екеміз. Оны қазір мысалдарда түсінікті болады. You, көпше түрлер бөлек, иә. I деген жекеше түр, ол мен деп алдында айтқан болатынбыз, иә. Көпше түрден бөлек шықты. I, you, we, they. Бұлардың барлығы міне көпше түрлер, иә. Яғни көп адамдар, иә. You, сендер, көп адам. We, біз, көп адам. They, олар, көп адам. Міне осылар бір жерде болса, иә, бір жерде болса, немесе бір кейіпте болса, онда а деген сөзді қойып айтады екенбіз. You, we, they, are. I am, you are, we are, they are. Мынау а деп оқылады, міне осылай айтады екенбіз. Міне ал ана үшінші топ, ол өздерінше бірге тағы да бір топ болып келіп жатыр міне. He, she, it. Міне бұлар алдындағыдай өздерінше жеке топ болып отыр. Бұл да жекеше бір адам, иә. Бұл бір адам, ер адам. Бұл да бір әйел адам. It деген бұл бір зат. Осыларға is деген екен. Is деген сөз келеді екен. Яғни бір жерде болса, немесе бір кейіпте болса. Иә, қараңыздар, енді бұл жерде
Birinci misalımızdan bastayık. Aydan bastayık. Tüsüntü bulu üçün birinci misalımız. Men balamın. Görünüzdür mü? Yani sen bala keyipini, men bala keyipini demin, ya? Men balamın. Onu aytu üçün men bala degen negizi e boy, ya? Bala degen boy, zat esimi boğandıktan alda biz artikel koyup aytamız e boy. Bırak men balamın deyip aytu üçün I am deyip aytu gerek. I am a boy. Sonda men balamın deyip aytkan bolamız. Eğer jayğana I a boy deysek, onda men bala deyip kana şıgat. Men balamın, ya? Men bala bolıp durmın degen siyaqta. Osı bolu yetistigi, osı şaqta ağışındarda m boladı eken. Men balamın, I am a boy. Men kızmın деп айтқыларыңыз келсе I am a girl. Не? I girl деп айтпаймыз. I girl десек мен қыз болып қалады. Ал мен қызбын деп айту үшін I am a girl болады. I am a girl. Яғни I-ға am деген сөзді қосып айтамыз. I am a girl. Мен қызбын. Бұл да бір кейпінде, иә, қыз кейпінде, мына ұл кейпінде. Немесе бір жерде, мекен жайда тұрғандарында айтатын болсаңдар, осы to be етістігін қол to be етістігі. Мынау балалар міне, мына to be етістігінің, мына to be етістігінің осы шақтағы түрлері міне, осы шақта айтылатын түрлері міне, осы шақта am, are, is деген 3 түрі бар екен. Осы шақта қолданатын 3 түрі бар. Am I-ға қолданады, are, you, we, they-ға қолданады, is, he, she, it-ға қолданады. Міне, осыны ұмытпаңыздар, осы ережені. Мысалы, мен үйдемін. Иә? Мен үйдемін. Осы жақта мен үйдемін. I үй деген жалпы, үйдемін деп айту үшін am-ды қосып айтуымыз керек. At home. Жалпы үй деген ол house болады. Ал үйде, үйдемін деген сөзді айтатын болса, онда home деп айтады екенбіз. I am at home. Мен үйдемін. Төртінші. Мен мектептемін. Мысалы, мектеп десек, мектепте десек, at school болады, иә? Мектепте at school. Ал мектепте мен деп айту үшін I am at school болады екен. Иә? I am at school. School мектеп. At school мектепте. I am at school мен мектепте мен, яғни, дәл қай жерде екенімізді айту үшін осы to be етістігін қойып айтады екеміз. Жалпы to be етістік тұрған жерде to be етістікті көп жағдайда, барлық жағдайда деп айтуға болады. Іс қимыл етістік жоқ жерде айтылады. Яғни мысалы мына сөйлемдердің ешқайсында етістік жоқ, иә? Не істеді, қайтты, не қылды деген етістіктер жоқ, иә? Қарасаңыздар, иә? Сол үшін біз етістік жоқ жерде осы to be етістігін қолданады екеміз. Мысалы, сен мұғалімсің, немесе сіз мұғалімсіз. Міне, сіз you, мұғалім деген a teacher, иә, a teacher мұғалім, бірақ сіз мұғалім, сіз деп айту үшін you are, міне, уже you болған кезде m-ді қолданбаймыз, балалар. You am деп жүрмеңдер. You am, m деген тек қана I-ға қолданады. You-ға a қолданады. You, we, they-ға a қолданады. You are a teacher. You are a teacher. Сен, немесе сіз мұғалімсізсіз. Немесе сен мұғалімсің. Сен жақсы мұғалімсің. Енді қараңыздар балалар. Мұғалім деген teacher. Бұл зат есім, иә? Зат есімнің алдына не келіп тұр? Артикль қойып тұрмыз, иә? You are a teacher. Енді қараңыздар. Сен жақсы мұғалімсің. You are жақсы мұғалімсің. Жақсы мұғалімсің деген кезде қандай мұғалімсің? Яғни зат есімнің алдына қандай сөз келіп тұр? Сын есім келіп тұр. Қандай мұғалім? Жақсы мұғалім. Ондай жағдайда қараңыздар балалар. Артикль зат есімнің алдына емес, уже сын есімнің алдына кетіп қалады. A good teacher. Не көрдіңіздер ме? Біз алдына зат есімнің алдына қойып үйрендік қой, иә? A teacher деп, иә? Бірақ егер зат есімнің алдында сын есім болатын болса, онда артикль ол сын есімнің алдына шығып кетеді. A good teacher. Сіз жақсы мұғалімсіз. Немесе сен жақсы мұғалімсің.
Sen üydesin. Дәл қазір сен үйдесің. You are at home. Көрдіңіздер? Бір жерде немесе бір кейіпте осы шақта болатын болса, онда to be етістігін қолданамыз. You are at home. You are at home. Сіз үйдесіз. Немесе сен үйдесің. Сіз мейірімдісіз. Мейірімді деген бізде kind. Siz deyip aytu üçün biz you deyimiz. You kind. Siz mirimdi deyip aytmayımız. Biz siz mirimdi, siz deyip aytuğumuz gerekiyor. Ya? O üçün you are kind deyip aytamız. Ya? Kind. Bu zat esimimiz. Bu sin esim. Sol üçün biz şıkanday artikel altına koymamız. Siz mirimdi, siz. You are kind. Yani mirimge tola kiyiptin adam sol mirimi var kiyipti degen mananı bildiret. You are kind. Вы добрая деген сияқты. Біз жақсы студенттеріміз. Қараңыздар. We болғандықтан да are, яғни біз жақсы студенттеріміз. Good students. Не, студент деген ол бір студент, бірақ мына жерде we деп қолданып тұрмыз ғой, иә? We деген ол біз көп адам, иә? Яғни біз мына жерде де студенттеріміз деп айтуымыз қажет. We are good students. Көпше тұр болғандықтан да артикл қоюдың қажеті жоқ. We are good students. Жалпы good деген балалар алдында біз жақсы деген сөзді well деп үйренген болатынбыз, иә? Well деген ол сөйлемнің соңында келеді көбінесе. Good деген осы как сын есім ретінде жүреді, зат есімдердің алдында жүреді. Good students. Good teacher деген сияқты, жақсы студент, жақсы мұғалім, жақсы адам деген сияқты. We are good students. Біз жақсы студенттерміз. Yeah? Жалпы A to be етістігін түсініп отырсыздар ма, балалар? Біз бақыттымыз. We бітіп жазсақ, мысалы, we happy десек, онда қате болады. Yeah. Біз бақытым, біз осылай жазысыламыз, иә? Осы шақта біз қазақ тілінде болу деген етісті қолданмаймыз, біз бақыттымыз деп айта саламыз. Біз бақытты деген сияқты сөйтіп айтамыз. Бірақ олар бақыттымыз деп айту үшін we are happy деп айтады екен. We are happy. Біз бақыттымыз. Біз парктеміз. Көрдіңіздер ме? Барлық сөйлемде етістік жоқ, іс-қимыл жоқ. Не бір жердеміз, немесе бір кейіптеміз. Бір кейіпті айтып жатырмыз. Біз қазір парктеміз деп айту үшін. We are. Парктеміз деген парктің ішінде деген білдіреді. Ішінде деген ол in болады. In the park. Біз алдында біз былай үйренген болатынбыз, иә? Етістік. We go to the park. Біз паркке барамыз деп үйренген болатынбыз, иә? Ол жерде go деген етістік, іс-қимыл бір, иә? Не істейміз, қайтеміз деген сияқты, қайтты, не істеді деген сұраққа жауап беретін етістік болғандықтан we go to the park деп айтатынбыз. А бірақ мына жерде уже біз парктеміз уже. Көрдіңіз бе? Бір мекен жайдың ішінде тұрмыз дегенді білдіру үшін біз уже бұл жерде етістік жоқ, іс-қимыл жоқ. Біз соның ішіндеміз деп айту үшін to be етістігін қолданып we are деп айтатынбыз. To be етістік ол үшке бөлінеді. Тағы да қайталап өтемін, иә? I-ға am, you, we, they-ға are, he, she, it-ға is болады. Яғни, we are in the park. Ал егер мен парктемін деп айтатын болсаң, I am in the park деп айтады екенбіз. I am in the park. We are in the park. You are in the park. We are in the park. Біз парктеміз. Біз мектептеміз. Тура солай. We are at school. We are at school. Біз мектептеміз. Олар мектепте. Тура солай. Тек қана олар деген өзгереді. They are. Бұл жерде де а болады. Себебі we да көпше тұр, they да көпше тұр. Көпше түрге біз а деп to be етістігін қосамыз. They are at school. Олар мектепте. Олар Астанада. Қалай болады? They are, яғни Астанада деп айту үшін in деп тура солай, иә, алдында өткен болатынбыз.
Mesela they live in Astana. Olar Astana'da turadı deyip aytkan kezde they live in Astana deyip aytkan bolatmız. Bırak olar Astana'da yani yetistiksiz turadı degen yetistiksiz jalpı olar Astana'da kazır meken jayı bildirip tur ya deyip aytu üçin to be yetistigin kolданat eken söz. They are in Astana. They are in Astana. Men Astana'damın. I am in Astana. Sen Astana'dasın. You are in Astana. Biz Astana'damız. We are in Astana. Olar Astana'da. They are in Astana. Деп айтады екенбіз. Олар жақсы адамдар. They. To be yetistigin ұмытпаймыз. They are. Good. Adamlar degen balalar people bolat. People. They are good people. Olar jaksı adamlar. They are good people. Olar osunda. Bul da meken jayda bildirip tur ya. Kaj jerde ekenin aytıp tur. They. Tura. To be yetistigimen birge kosup aytamız. They are here. Nemese olar anda deyip aytatın bolsa. They are. They are here. Olar osunda. They are there. Olar ana jerde. Nemese anda deyip aytamız. Endi jekeşe türge köşek. Ol bala deyip aytatın bolsa. He'ga biz uje a emes, em emes. He'ga biz uje is degenni kosat ekenbiz. He is a boy. Jekeşe türlerge biz is kosat ekenbiz. Köpşe türge a kosamız, jekeşe türge is kosamız. He is a boy. Ol kız. Ol jaksı adam. He is a good adam. Now balalar karanızlar. People degen bul köpşe tür. Adamdar degen de bildiret. Adam degen person. Yani jekeşe tür bir adam bolatımız ol person boladı. Köp adam bolatımız onda people deyip. Köpşe tür. Person'ın köpşe tür. Now adamdar. Ol jaksı adam. He is a good person. Olar jaksı adamdar. They are good people. Umutmağızlar. He is a good person. Ol mirimdi. Ya, he деп биз кимди айтуубуз мүмкүн? Мисалы, акемизди айтуубуз мүмкүн, агамызды айтуубуз мүмкүн, я, досумузду айтуубуз мүмкүн. Сол үчүн ол мейримди деп айтуу үчүн he is мейримди деген kind. He is kind. Ол мейримди. Көрөсүңөр, бир кейипте, я? He is kind. Ол мугалим, мисалы. He is a teacher. He is a teacher. Ол мугалим, яғни мугалим кейпінде адам, мугалим кейпінде. Сол үшін біз to be етістігін қолданамыз. Яғни, бұл is, are, am деп отқандарымыз балар тағы қайталап отырам. Бұл болу деген сөз. Яғни бір жерде болу, немесе бір кейпте болу. Біз просто бұны қазақ тілінде осы шақта біз қолданбаймыз. Сол үшін бізге кішкене қиындау болуы мүмкін. Ал ағылшындар олар осы шақта болу деген істі қолданады екен. Е? Мысалы, мен мұғалім болдым деп өткен шақта біз қолданамыз. Ал қазір мұғалім болсақ, мен мұғалім болып жатырмын деп айтпаймыз, е? Мен мұғаліммін деп айта саламыз. Немесе ол мұғалім деп айта саламыз. Ал алшындарда ол мұғалім болып жатыр деп болуды осы шақта қолданады екен міне. Болу деген ол is. He is a teacher. Ол мұғалім. Қыз бала болатын болса, ол менің досым, менің подружкам деп айтатын болсақ. She is, яғни she is my friend. Яғни ол өткен шақта менің досым болған жоқ, болды деп айтып отқан жоқпыз, менің досым болады деп айтып отқан жоқпыз. Ол қазір менің досым. Ол қазір болып жатыр, е? Қазір сенің досың болып жатыр. She is, сол үшін міне is айтамыз. She is my friend. Ол менің досым. She is my friend. Ол сыртта, немесе ол далада деп айтатын болсақ, мысалы. She is outside. Outside деген сыртта деген сөз бұл. Мысалы, қайда деп сұрайтын болса, иә? Мысалы, әпкелерінде ол әпкелерің қайда деп сұраса, ол далада деп айтсақ, айтатын болсақ, she is outside.
Yani bir mekin jayda aytıp turmuz. Sol üçün biz alına bolu yetistigin aytuumuz kajet. Yani ol dalada jür degen siyakta, dalada bol jür degen siyakta mı sonday manada iz degen aytu kerek. She is outside degen siyakta. She outside desek ol dala boq bolat prosta. She is outside desek ol dalada degen naqtı durus sölüm şıgat eken. Ol işte dalada jürüp misalı bir әпкеңіз қайда деп сұраса, ол іште деп айтатын болса, inside деп айтады екенбіз. Inside, outside сыртта, inside іште. Ол іште деп айта саламыз. Ол әдемі қыз. Яғни, әдемі қыздың кейіпінде, иә? She is. Қараңыздар, қыз деген зат есім. Иә? Біз не істеуіміз керек? Girl зат есім. Саналатын бір зат есім болғандықтан біз алдына артикл қоюымыз керек. A girl деп айтуымыз керек. Бірақ бұл жерде зат есімнен бұрын не келіп тұр? Сын есім келіп тұр. Ол қандай қыз? Ол әдемі қыз. Яғни сын есім келіп тұр. Ал біз артиклде айтқан болатынбыз, иә? Сын есімнің алдына жібереміз. Егер сын есім бар болатын болса, зат есім болатын болса, зат есімнің алдына сын есім болатын болса, онда артикльді зат есімнің алдына емес, сын есімнің алдына жібереміз. Сонда A beautiful girl. Ол әдемі қыз. She is a beautiful girl деп айтады екенбіз. Енді бір затты айтатын болсақ, бұл кітап деп айтатын болсақ, иә? Бұл кітап. It is кітап деген зат есім, алдына артикл қоямыз. A book. Алдына мысалы егер сын есім болатын болса, кітаптың алдына, онда артиклді сын есімнің алдына қоямыз. Мысалы, ол жаңа кітап дейтін болсақ, it is a new book деп айтатын боламыз. Бұл жерде зат есімнің алдына сын есім жоқ, сол үшін артикл зат есімнің алдына келе береді. It's a book. It is a book. Бұл кітап. Бұл менің сөмкем. It is my bag. Қараңыздар, бұл жерде де не келіп тұр? Зат есім келіп тұр, иә? Bag зат есім саналатын бір зат есім келіп тұр. Неге артикл қойған жоқпыз? Себебі. Себебі егер зат есімнің алдына мынандай есімдіктер келетін болса, иә, менің сөмкем, сенің сөмкең, оның сөмкесі, біздің сөмкеміз, олардың сөмкесі, оның сөмкесі, бұның сөмкесі, сендердің, сенің деген осындай сөздер келетін болса, онда артикль қажет емес. Яғни ол уже мынау негізі белгісіз артикль ғой, а мынау уже белгілі сөмке. Иә, бұл белгілі сөмке. Яғни біреудікі. Кімдік екені уже нақты біреудің сумкасы болғандықтан алдына артикл керек жоқ. Яғни осындай сөздер келген кезде менің затым, сенің затың, оның заты деп айтатын болсақ, артикл қоймайды екенбіз. Осыны ұмытпаңыздар. It is my bag. Бұл менің сумкем. Бұл үстелдің үстінде, столдың үстінде деп айтатын болсақ, қалай болады? Бір затты іздеп жатсақ, ол үстелдің үстінде деп айтатын болсақ, it is on the table деп айтады екенбіз. Міне қараңыздар. Яғни үстінде деп айту үшін on деп айтамыз. Біз алдында үйренген болатынбыз. Ішінде дегенді үйренген болатынбыз, иә? Ішінде деген in деген. Ішінде, ал үстінде on. On, яғни столдың үстінде болатын болса on the table. Міне белгілі артикль the table, яғни белгілі столдың үстінде. Кез келген столдың үстінде емес. Әйтеуір нақты бір столдың үстінде айтылып жатыр. Сол үшін алдына белгілі артикльді қоямыз. The table. On the table. Мына артикль жайлы бізде бөлек сабақ болады. Жақсылап түсіндіретін боламыз. Ал қазір жай ғана осылай үстірт айтып өтетін. It is on the table. Бұл үстелдің үстінде. Бұл қызықты. It is interesting. Жай ғана сын есіммен айтатын болсақ, it is interesting. Бұл қызықты. Бұл қызықты. Ал енді қараңыздар, бұл қызықты кітап деп айтатын болсақ, иә, кітап деп зат есім қосып айтатын болсақ, онда біз артикль қоюымыз қажет. Неге? Себебі бізге мына жерге не келді?
Zat esim geldi. Bırak biz artikelde kayda koyamız. Zat esimden alına koyamız ba? Jok, sın esimden alına koyamız. Mına jerde sın esim kep tur, ya? Interesting book. Kızıktı kitap. Sol üçin biz artikelde mına jerge koyamız. Bırak bu bizde daustı әріптен басталып тұрғандықтан бізде артикл э емес, эн деген артикл қоямыз. Сонда it is an interesting book. Бұл қызықты кітап деп айту үшін. Жиырма тоғызыншы сөйлеміміз бұл оңай. It is easy. Бұл оңай деп айту үшін it is easy. Бұл да сын есім, ya? It's easy. Бұл оңай. Бұл it. It is a it деген dog. Dog. It's a dog. Бұл да зат есім, саналатын бір зат есім болғандықтан алдына артикль қойып отырмыз. It's a dog. Міне балалар, осымызбен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Барлығын мен сіздерге қайтадан бір түсіндіріп өтейін. Present simple to be етістігі. To be бізде үшке бөлінеді. Осы шақта present simple to be-іміз үшке бөлінеді. I-ға am болады, you, we, they-ға are болады, he, she, it-ға is болады екен балалар. Осы үш түрін ұмытпаңыз. I am a boy. Мен баламын. I am a girl. Мен қызбын. I am at home. Мен үйдемін. I am at school. Мен мектепте мін. You are a teacher. Сен мұғалімсің. Немесе сендер мұғалімсіңдер. You are a good teacher. Сен жақсы мұғалімсің. Мына жерде қателестім. Сендер мұғалімсіңдер деп айту үшін балалар, мына жерге you are a teacher деп тұрса, бұл жерде қараңыздар. Teacher деген бір мұғалім, иә? Teacher деген бір мұғалім, сол бір мұғалім болғандықтан мына жерде артикль қойып тұр. Ондай жағдайда мынау сен деген болып кетеді. Сен деп аударылады. Ал егер сендер деп аударыларың келсе, онда біз мына жерде you are teachers деп айтатын едік. Иә? You are teachers деп айтатын едік. Сендер мұғалімсіңдер деп айтатын едік. Ал мына жерде you are a teacher деп тұрғандықтан біз тек қана сен мұғалімсің немесе сіз мұғалімсіз деп қана аудара алады екенбіз. Мен жаңа қателесіп кеттім. You are a good teacher. Бұл жерде де тура солай. Сен жақсы мұғалімсің немесе сіз жақсы мұғалімсіз деп қана аударамыз. Сендер деп аударатын болсақ, онда you are артикльді алып тастаймыз да good teachers деп көпше түрде айтатын едік. Teachers дегенді көпше түрде айтатын едік ондай болса. You are at home. Бұл жерде уже әртүрлі аудара беруге болады. Сен үйдесің. Немесе сендер үйдесіңдер. Иә? Бұл жерде уже көпше түрге ештеңе айналдыруың қажет жоқ. Үйдесің деген сөз мынаға сен ғана келе береді, сендерге де келе береді. Яғни you are at home. Сен үйдесің, сіз үйдесіз, сендер үйдесіңдер, сіздер үйдесіздер. You are kind. Сен мейірімдісің. Немесе сендер мейірімдісіңдер. Сіз мейірімдісіз, немесе сіздер мейірімдісіздер. We are good students. Міне, біз жақсы студенттеріміз. Біз жақсы студенттеріміз. We are happy. Біз бақыттымыз. We are in the park. Біз парктеміз. We are at school. Біз мектептеміз. They are at school. Олар мектепте. They are in Астана. Олар Астанада. They are good people. Олар жақсы адамдар. They are here. Олар осында. They are there. Олар анда, ана жерде. He is a boy. Ол ұл, немесе ол бала. He is a good person. Ол жақсы адам. He is kind. Ол мейірімді. He is a teacher. Ол мұғалім. She is my friend. Ол менің досым. She is outside. Ол сыртта, немесе далада. She is inside. Ол іште. She is a beautiful girl. Ол әдемі қыз. It is a book. Бұл кітап. It is my bag. Бұл менің сөмкем. It is on the table. Бұл столдың үстінде. It is an interesting book. Бұл қызықты кітап. It is easy. Бұл оңай. It is a dog. Бұл it. Не көрдіңіздер ма балалар? Осы өткендердің ешқайсысында етістік
кездестірген жоқпыз, я? Іс-қимылды білдіретін етістік жоқ екен. Ал іс-қимылды білдіретін етістік жоқ болатын болса, сөйлемде онда біз to be етістігін қолданады екеміз. Бұл бірінші ереже. Екінші ережесі, екінші түсіндіретін болсақ, мағынасы бір жерде болатын болсақ, дәл осы шақта, я, дәл қазір осы моментте бір жерде болатын болсақ, немесе бір кейіпте болатын болсақ, я, бір кейіпте болатын болсақ, онда осы to be-дің үш түрін қолданады екен біз. Жалпы қазақ тілінде тағы да айтайын, біз осы шақта болу дегенді қолданбаймыз. Осы шақта тек өткен шақ пен келер шақты ғана қолданамыз, ал ағылшындарда осы шақта да өткен шақта да келер шақта да үшеуінде де қолданады екен. Міне, сол осы шақтың to be болу етістігі ол am, are және is екен. Сендер балалар түсінді деген ойдамын. Жалпы түсінбесеңдер менен тағы да түсінбеген жерлерімді сұрасаңдар болады WhatsApp-тан, я, телефоннан. Барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Келесі сабағымызда кездескенше, балалар, сау болыңдар онда.